Алматыда 2020 жылдың соңына дейін 257 мың түп ағаш отырғызылатын болады. Ал көгалдандыру жұмыстарын Алатау, Наурызбай және Жетісу аудандарында жүргізу жоспарланып отыр. Бұл туралы онлайн-брифингте қалалық жасыл экономика басқармасының өкілі хабарлады. Жалпы алдағы 3 жылда қалада 1 миллион жасыл желек егу жоспарланып отыр. Мегаполистегі жасыл қорды дамытуда тағы да қандай бастамалар іске асырылып жатыр? Оны Аяулым Көлжігіттің бейне материалынан білейік. Алматы 2050 стратегиясының негізгі бағыттарының бірі жасыл қаланы дамыту болып табылады. Соның негізінде қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасымен мегаполистегі жасыл қорды дамытуға және ұлғайтуға бағытталған көптеген шаралар кешені іске асырылуда. Мәселен, жалпы шаһар аумағында 2 миллион 300 мың ағаш өседі, десе де оның 23% қурап әлсіреген. Ал 2019 жылы күзде 135 мың түп тал егілсе, осы жылдың аяғына дейін тағы 8 мыңы отырғызылмақ. Әкімнің тапсырмасы бойынша біз ағаш түптерін отырғызу талаптарын әзірледік. Мәселен, талдың жасы 6-8 жыл және диаметрі 3 сантиметр болу керек. Ал биіктігі кемінде 3 метр болғаны дұрыс. Жасыл желекті өсуіне шамамен 2 жыл уақыт кетеді. Бірақ ол үшін арнайы күтім керек. Мегаполисте белгілі бір ағаш түрін егу үшін арнайы аймақтарды анықтап стратегия әзірлеп жатырмыз. Себебі олар кез келген топыраққа немесе климаттық жағдайға оңай бейімделе бермейді. Осылай ескі және апатты ағаштарды ауыстыру және жасыл қорды дамыту арқылы жаңа жасыл аймақтар белгіленетін болады. Ал шаһарда ең көп өсетін қарағаш талы барлық жасыл желектің 40% құраса, теректің саны 5% ғана. Қазіргі таңда бір адам басына шаққанда ағаш саны 3,5 шаршы аумаққа келеді. Алдағы уақытта жасыл желектер алаңын ұлғайту арқылы бір адамға 4 шаршы метрге дейін жеткізу қажет. Рұқсатсыз ағаштар кесілсе шығын өтеледі. Мәселен, бір тал орнына 3 ағаш егу қажет. Бұл өте күлкілі. Елестетіңізші, ерекше тұқымды сау бір қарағай кесілді делік. Оның бір текшелік құны 80 мың теңге. Ал орнына отырғызылатын 3 ағаш кемінде 50 жылда өседі. Яғни бұл тиімсіз. Тек бір тал кесілсе орнына 100-ін егу туралы ереже қабылданса, қалада жасыл желекті көбейте аламыз. Ауаның тазалығын қамтамасыз ету үшін жылу электр орталықтарын модернизациялау керек. Оның 4 түрлі жолы бар. Ол алдымен көмірден газға көшу, екіншісі ауаны тазарту фильтріне өту болса, үшіншіден жаңа газ жүйесін орнатуға жет. Не болмаса осының барлығын бірден жасауға болады. Біз осы мәселеге жауапкершілікпен қарап, барынша оңтайлы шешім қабылдауымыз керек. Жалпы қазіргі таңда қаланың 10 гектар аумағында көгалдандыру жұмыстары жүргізілуде. Шаһардың тынысын қамтамасыз етіп отырған жапырақты ағаштарды көбейту мақсатында жұмыспен қамту жол картасы арқылы 60 қоғамдық орындар абаттандырылды. Сондай-ақ экологиялық мәселе де қолға алынып, ауаның сапасын көрсететін LED-экрандардың саны артып келеді. Сарапшылар мен қоғам белсенділердің пікірі негізінде веложолдар салу, экобекеттер мен экобокстар орнату, автокөлік майларын, шиналарды кәдеге жаратуда жолға қойылмақ. Экологический активисты в Алматы. Алматыдағы экологиялық белсенділердің арнайы тобы құрылған. Біз үшін қаланы көгалдандыру мен абаттандыру жұмыстары маңызды. Біз шаһарда ауаның таза болғанын қалаймыз. Өзен-көлдердің тартылып қалмауын және қоқыстардың өртеніп тұрғындарда улаған қаламаймыз. Соңғы рет қоғамда дүрбелең тудырған су қоймаларының кішіреуі мәселесін де назардан тыс қалдырмадық. Сонымен қатар жарық жүйелері мен су нысандарының көптеп салынуы жасыл желектің көбеюіне ықпал етпек. Қаланың осындай экологиялық ахуалын көтеру мақсатында қазір эколог мамандар мен ғалымдар, мүдделі тұрғындар кіретін жұмыс топтары белсенді жұмыс істеуде. Жалпы 2022 жылға қарай атмосфераны ластаушы заттардың шығарылуын 94 мың тоннаға дейін төмендету жоспарланып отыр. Аяулым Көлжігіт, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.